Текелі қаласының мәрт азаматтары көп балалы отбасыға баспана сыйлады. Үйлі болған жанұя мүшелерінің қуанышында шек жоқ, өйткені олар өзгенің босағасын сығалаудан әбден қажыған. Сюжеттен көрейік. Мақпал Күздікбаева жалғыз бастана. 6 жылдан бері 5 баласымен жалдамалы пәтермен саяжайларда паналап келген. Жолдасы ішімдікке салынып, кейінгі жылдары тіпті қол көтере бастады. Сондықтан мұндай қорлыққа бұдан әрі шыдай алмадым, дейді ол. Енді бұл қиындықтардың бәрі артта қалды. Жергілікті кәсіпкерлер Мақпалға Текелі қаласынан 4 бөлмелі баспана сыйлады. Пәтер жалдап, көрінген жерде тұрып, әбден шаршап жүріп едік. Міне бүгін балалардың бақытына орай осы қуанышқа елі бөленіп жатырмыз. Біріншіден Құдайға алғысым шексіз, екіншіден осы іс-шара ұйымдастырып жатқан Бақтияр Алтаевқа және де үй алып беріп жатқан жомарт ағаларымызға өте рахметімізді айтамын. Жалғыз басты ана енді мемлекеттен берілетін атаулы көмекке үміт артып отыр. Өйткені бүтіндей бір отбасы жәрдемақыға ғана күнелтіп келеді. Жалпы бұл жанұядағы 5 баланың 4-еуі мектепте оқиды. Үлкені студент. Тар пәтерде әбден тарыққан балалар үлкен үйге келіп мәз майрам. Қуаныштан шаттанған шаңыраққа баспана кілтін табыстауға қала әкімі арнайы келді. Бұл өте жақсы, жақсы үрдіс. Себебі бизнеске мемлекет тарапынан көмектесіп жатыр, ал бизнес өзі жағынан әлеуметтік жағында осындай шараларды ұйымдастыру керек деп ойлаймын. Бұл Текеліде екінші рет алып беріп отырған үй. Текелі қаласында 415 көп балалы отбасылар бар. Олардың 170-і қазіргі таңда өзінің үй жайы жоқ. Оның ішінде 68-і ресми кезекте тұрғандар. Текеліде бұл игі бастама жалғасын табады. Алдағы уақытта көпбалалы 15 отбасына баспана алып беру жоспарланып тұр. Ол үшін жергілікті бюджеттен 96 миллион қаржы бөлінген. Аялым Сансызбаева, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан.